Адам егер де мешітке келетін болса, бірінші кезекте нені үйретеді? Әліппені үйретеді, намаз оқуды үйретеді, одан кейін әке шешені құрметтеу, мінез құлық төменгі деңгейден жоғарғы деңгейге қарай көтеріле берді. Одан кейін медресе, университет деген сияқты. Деструктивті діни ағымдар сол кезде енді намазға келген, енді Құран оқып үйреп жүрген адамға үлкен-үлкен мәселелерді талқылауға бере салады. Оның ішінде намаз оқитын адам кәпір ме, кәпір емес пе, жихад мәселесі, шахид мәселесі деген сияқты ауқымы кең нәрсені кішірейтіп адастырады. Сәләфизмнің ішіндегі радикалды идеология, сол Аль-Каиданың ішіндегі радикалды идеология екеуі тепе-тең. Бұрынғы уахабизм ғой негізі, олардың оқитын кітабы бір, ұстанатын ұстанымы бір, ғалымдары бір бәрінік. Сондықтан оның атауын атау өзгерткенменен, бірақ ішіндегі дәні бір болып қала бермек. Алғашқы сауаттылығы, діни сауаттылығы болмаса, радикалды, деструктивті діни ағымның ықпалына кетіп қалуы айғақ.